Өңірімізде 100 нақты қадам, 5 институционалды реформаның 27-ші тармағы жеке сот орындаушылары институтын дамыту жұмысы іс жүзінде жұмыс істеп келеді. Елімізде 2010 жылдан бері сот жүйесіне енгізілген бұл жаңашылдықтың арқасында заңнама тұрғысынан қанша құжат қарастырылып өндірілді. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Алимент төлемей жалтарып қашып жүрген әкелердің ісін, жалақыны төлемеген жұмыс берушілердің ісін және жалпы адам құқықтары мен міндеттерін қорғауға көмектесетін бұл жеке сот орындаушылар. 2011 жылы аймағымызда тек 6 жеке сот орындаушысы болса, бүгінгі таңда олардың саны 90 маманға жетіп отыр. Осы уақыт ішінде құқық қорғау заңнамасы саласына мыңдаған іс қаралып өндірілді. Оң шешімін тапты. Осы орайда 100 нақты қадам реформасы аясында сот орындаушыларын жеке жүйеге көшіру қарастырылуда. Жеке сот орындаушылары шығарылатын атқарушылық құжаттар, егер жеке сот орындаушыларының орындауы бойынша тек 30 атқарушылық құжат болған болса, 2010 жылы олардың саны 5174-ке дейін өсті, ал 2016 жылы атқарушылық құжаттардың саны 180 мыңнан асты. Осы аталған бағдарламан 100 қадам бағдарламасын 27-ші қадамына іске асыру мақсатында енгізілген 2016 жылғы 1 қаңтардан бастап орындау тәртібі туралы заңға түзетулер енгізілді. Балаларына алимент төлемей қашқақтап жүрген әкелер мемлекеттің ерекше назарында. Заң жүзінде жауапкершілікке тартылғанмен іс жүзінде борыштарын өтемей жүргендері мыңнан асады. Алимент бойынша жыл басынан жеке сот орындаушылар мен мемлекеттік сот орындаушылардың қарауында 13 мыңнан астам орындау парағы болды. 1500 құжаты толығымен орындалды. Қазіргі күні орындалмай атқаны 11,5 мың атқарушылық парақ. Оның ішінде 7 мың орындау парағы бойынша құжаттар борышкерлердің жұмыс орындарына жіберілді. Жұмыс орнынан жалақысынан ұсталынып отыр. Жыл бойы 166 құжат қарастырылды. Нақты 95 қылмыстық іс қозғалып, 40 құжат қысқартылды. Сондай-ақ брифинг барысына борышынан жалтыраған 427 әкенің іздеуде жүргені белгілі болды. Ал 1500 әке заң жүзінде өз міндеттерін орындап, балаларын асырап жүр. Әйгерім Тоқпанқызы, Ниязбек Смағұл, ертіс ақпарат.